Алматыда коронавирусының үндістандық штамы анықталды. Бұл туралы қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігері Жандарбек Бекшин бүгін брифинг барысында хабарлады. Дельта штамы, яғни үндістандық штам 37 жастағы алматылық келіншектен шыққан. Ол үй шаруасындағы адам екен. Қазір ол жұқпалы аурулар ауруханасында ем алып жатыр, деді Жандарбек Бекшин. Науқастың қызы да оқшауланған, бірақ оның ПТР нәтижесі теріс болып шыққан. Күйеуі іссапарда екен. Ол ақпан айында ауырып жазылыпты. Сонымен қатар бұл азаматшамен тығыз байланыста болған 7 адамда оқшаулыққа алынған. Сондай-ақ келіншектің барған жерлерінің барлығы анықталып есепке алынды, деді Бекшин. Қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігері тұрғындарды карантин талаптарын сақтап, сақтық шараларын ұмытпауды ескертті. 10 күн арасында қала бойынша біз мутация штамма арналған 63 зерттеу жасадық. Оның ішінде 90%-ға жуық зерттеудің нәтижелері британ штамм болып табылды. Және де екі сынамада оңтүстік Африка штамдары анықталды. Кеше біз тағы зерттеген кезде 19 сынамадан бір сынамасында штамм дельта, үндістан штаммы дейміз, сол анықталды. Біз екі рет оны жасадық. Бүгін тағы таңертеңнен бастап контрольдік зерттеу жасағаннан кезде біз толығымен анықтадық. Қосымша айтқым келеді, біз бұл жұмысты қазір күнде-күнде жасаймыз. Сондықтан бүгіннен бастап тағы осы коронавирусқа арналған зерттеуді мөлшесін көбейттік.